Ол кенет қолындағы коланы менің басыма төге бастады. Мен үнсіз отыра бердім. Ал сыныптан шығып бара жатып, маған бос бөтелкені лақтырып кетті. Дегенмен ол өзін алда қандай жағдай күтіп тұрғанын білмейтін. Мен бұл мектепке бір апта бұрын ғана ауысып келдім. Күнде құлаққап тағып, сабақтан ләззат алуға тырысам, бірақ мектеп бұзақысы үшін менің бұл қылығым тәкаппарлық болып көрінетін секілді. Сол күні ол аяғымен әдейі менің плеерімді құлатып жіберді. Бұл қайтыс болған бауырынан қалған ең қымбат дүнием еді. Ол мен үшін өмірден де қымбат. Бұзақы сол арада басқа балаларға да тиісіп жатып, менің көзімдегі өшпенділікті байқамады. Оның айқайы кенет маған қатал әкемді еске түсірді. Ол да дәл осылай мені оқуға мәжбүрлейтін. Мен оған айғай салдым. Бұзақы үшін бұл алғаш рет еді. Оған ешкімнің қарсы сөйлеуге батылы бармайтын. Сабақтан кейін ол мені тоқтатып, достарымен бірге қыспақ қалды. Мен артық мәселе тудырмас үшін кешірім сұрап, қолындағы барлық ақшаны бере салдым. Бірақ бұл оны одан әрі есіртіп жіберетінін білмедім. Ертесі мектепке кіре сала бұзақы қайта тиісуге келді. Бұл жолы мен оған таңға салып бермегенім үшін тиісті. Ол менің плеерімді жерге тастап жіберді. Сол сәтте мен өзімді ұстай алмадым.